Биыл Алматы қаласы орталықтандырылған кітапханалар жүйесінің құрылғанына 40 жыл толып отыр. Осыған орай Алатау Креатив Хаб орталығында жиын өткізіліп, кітап бөлімшелеріне экскурсия жасалды. Іс-шарада ұйымның алға қойған жоспарлары талқыланып, жетістіктері сараланды. Мәселен, соңғы бір жылда заманауи технологиялардың көмегімен автономды кітапханалар өзіне өзі қызмет көрсету жобалары жұмыс істеп тұрғаны сөз болып, зағип жандарға да қызметтердің қол жетімді болуы қадағаланып отырылған айтылды. Еске салайық, бірегей жүйе бүгінде 28 кітапхананың басын біріктіріп отыр. Биылғы жылда да біз тағы да 3 кітапхана ашамыз деген ойымыз бар. Біздің кітапханаларының ерекшелігі былтырғы жылдан бастап 7-24 бағдарламасымен, яғни үздіксіз, тоқтаусыз, демалысыз біздің кітапханаларымыз оқырмандарға есігін айқара ашты.